Адам бар екен, сөйлей береді. Қазір біздің жастар сондай құмар болып баратыр ғой, анағанда прикол ұстайды, мынағанда тамада сияқты да. Енді бұл жақсы нәрсе емес екен. Бір адам сөйлей береді екен, анағанда сөйлейді, мынағанда сөйлейді, мынағанда сөйлейді, сөйлей береді. Бір күні түйесімен келатса, түйесі боқ түсіпті. Түйенің тезегіне қарап тұрса, андай қоңыздар болады ғой жаздың күні, тезекті бүйтіп домалақтап шарик жасайтын. Сол шарик жасаған екі қоңыз келіп, тезекті бүйтіп домалақтап, домалақтап, домалақтап жатса, бүйтіпті ғой бір жағы, достар естісін деп. Құдай қызық депті. Не болса, сасық боқты жейтін сасық қоңызды нағып жаратады депті ғой. Делать нечего, что ли, депті ғой. Содан біраз уақыттан кейін ауырып қалыпты жаңағы кісі. Томографияға түседі, анаған барады, мынаған барады, тәуіпке барады, молдаға барады, ешқандай пайда жоқ. Содан бір білетін бір молдаға барыпты. Сол не дейтін десе, түйенің тезегі бар ғой депті, иә, соны домалақтаған шаригі бар ғой депті, иә, соның оның қайнатып ертең ерте ішу керек саған депті. Соны оның қайнатып ішіпті, жазылыпты ауруынан. Жазылыпты, жазылғаннан кейін осындай жиынға келіп, сөйле десе, сөйлемеймін. Сөйлесеші, сөйлемеймін. Бір рет сөйледім, 10 күн боқ жедім депті.